Енді мына біз жиналған себебіміз осы Шалқар ауданында болған садақаға көңіл айтамыз деп жиналып едік біздер. Кезінде 1944 жылы біздерді жер аударып жібергенде біздерге жәрдем берген, біздерді құтқарған халыққа Алла риза болсын. Алладан қайтсын. Мына тұрған адамның көбісі, мен артымда тұрған адамдар, бәрінікі бір адам сол қазақ жерінде жатқан деп ойлаймын. Сол үшін сендерге сансыз рахметімізді айтамыз. Аллаға шүкір, сендердің арқаңызда біздер елге қайтып, аман есен қайттық ауылға. Алға Қазақстан, бір біз біргеміз.